Мешін жылында Ұлы Дала елінің президенті 21 елге мемлекеттік сапармен барыпты. Ал Астанаға келген шетелдік саясаткерлер хақында айтар болсақ, мұндай тұлғалардың саны 15-ке жеткен. Атшалдырған белді тұлғалар 81 екі жақты келіссөздермен 49 халықаралық іс-шара өткізген. Өздерінде өзгені де ығырғылған Түркия Ресей ахуалының тігісін тегістеуге бұйыл Нұрсұлтан Назарбаев біраз тер төкті. Биік мінберлерден мәлімдемелер жасалды. Дүрдараз қос елді татулыққа шақырды. Председателем в этой организации в 2017 году. Президентіміз үнемі тығырықтан шығудың ең төте жолы мәміле дегенді айтып келеді. Бұл екі мемлекеттің Қазақстанның да мүддесіне сай келеді. Біз екі мемлекетпен де ізгі қарым-қатынас ұстап келеміз. Әуелден ұстанып келе жатқан қарым-қатынасымыз осы. Дүниенің төрт бұрышын аралаған президент Нұрсұлтан Назарбаев елдің пайдасын көздеп, ірі инвесторларды шақырды. Алдағы жылы өтетін экспоны мейлінше насихаттады, қатысуға шақырды. Сонымен 112 мемлекет пен 18 халықаралық ұйым келмекші 2017-де. Башыларын ауыстырған мәртебесі ерек Ағыйдың су жаңа басшысымен де телефон арқылы сөйлесті. Қос елдің мүддесін түйістірді. Түбі бір өзбек елінің президенті Шавкат Мирзиевпен де жағдай жақсы. Глава государства поставил очень... Біздің елге келер жылдан бастап 45 елдің азаматтары визасыз келе алады. Былтыр бұл көрсеткіш тек қана 19 мемлекетпен шектелген еді. Визасыз режимді енгізу бұл шетелдік инвесторларды тартудың бірден бір жолы. Қазақ елі 180 мемлекетпен дипломатиялық қарым-қатынас орнатқан. Ақ үйде басқасы да ақордаға жылы қабақ танытады. 57 мемлекетте елшілігіміз бар, ал Астанада 95 дипломатиялық өкілдік ашылған. Ендігі жылға мақсат күн-түн демей дайындалып жатқан Алматыдағы универсиада мен Астанадағы экспоны абыроймен өткізу. Айжан Шымшидин, Бауыржан Қажақанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.